Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі, студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. Қаламыздың оңтүстік шығыс ауданындағы саябақтан 43 орындық пен 22 қоқыс жәшігі қолды болды. Тапа-тал түсте қала мүлкіне қол салған кім? Қаламызда жыл өткен сайын жұмыссыздық деңгейі азаймай тұр. Әсіресе жастар арасында екі қолға бір күрек таппағандар саны жетерлік. Кәсіби бокстан әлем чемпионы Геннадий Головкин «Вечерняя Караганда» газетіне өкпелі. Ал басылым редакциясы әйгілі спортшының бұл ренішін түсінбейді ал. Полиция басшыларда енді әкімдерге атқарған жұмыстары жайында баяндама жасайтын болады. Жергілікті полиция қызметінің жетекшілері мәслихат пен тұрғындарға кем дегенде жылына екі рет есеп бермек. Осы және басқа да өзгерістерді облыс әкімшілігіндегі жиында ішкі істер басқармасы басшысының міндетін атқарушы Ерлан Омарбеков мәлімдеді. Қарашаның 12-сінде елбасы жергілікті полиция қызметінің ісін жетілдіру бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізілген заңға қол қойды. Заңда көрсетілгендей, жергілікті полицияның қызметтік құрылымы тікелей аймақтық ішкі істер органдарына қарайды. Олардың міндеті болып табылатын құқық бұзушылықтың алдын алу, тұрғындардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету, жол қауіпсіздігі, қылмысқа қарсы күрес жұмыстары бұрынғыдай қалатын болды. Қарағанды облыстық әкімшілік полициясында жалпы 3062 қызметкер бар. Оның 68-і басшы, 1969-ы сала маманы. Әкімшілік аппаратында 1496 адам еңбек етеді. Жаңа заңда өңірдің полиция басшылары әкімнің келісімімен сайланатыны айтылған. Аймақтық полиция басшысы облыс әкімінің орынбасары Асылбек Дүйсебаевтың алдында қабылданған заңды тарқатып берді. Мемлекет басшысы қол қойған жаңа заңда жергілікті полиция мен облыстық ішкі істер басқармасының істерінен билік органдары да хабардар болып отыруы тиіс. Сонымен қатар оған билік органдары да жауапты болмақ. Бүгінгі таңда аймағымызда 3500 тәртіп сақшысы бар. Оның 3000-ға жуығы жергілікті елді мекендердегі полиция өкілдері. Ал олардың басшыларын сайлау, бюджетін бекіту, қызметтік уақыты, ұйымдастырылатын жұмыстары бәрі әкімшіліктің қадағалауында болады. Жаңабек Нарев, Олжас Ғаббасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал осыдан 5 жыл бұрын абаттандырылған оңтүстік шығыс ауданындағы саябақтан 43 орындық пен 22 қоқыс жәшігі ұрланды. Тұрғындарға өзін әкімшілік қызметкерімін деп таныстырған жігіт заттарды өз автокөлігіне тиеп әкеткен. Мемлекеттің ақшасына сатып алынған заттардың саябақтан жоғалып жатқанын тұрғындар бірден аңғармапты. Өйткені 30 жастағы күдікті орындықтар мен қоқыс жәшіктерді қалалық әкімшіліктің тапсырысымен қоймаға жөнелтетінін айтып ақталған. Бірақ растайтын құжат көрсетпеген жігіт кейін халықтың күмәнін келтірген. Біздің тұрғындар орындықтардың қайда апаратынын сұрады, бірақ азамат әкімшіліктің тапсырысымен жұмыс істеп жатырмын деп ақталды. Бірақ шынында да ол базарда контейнерді жалғалып орындықтарды сатпақшы болған. Тәртіп сақшылары ұрыны уақытылы құрықтады. Бірақ азамат қолды еткен заттарды өз көлігіне тиеп жатқанда орталық жедел басқармасының бейне камераларына түсіп қалған. Қылмыс жасаған жерінен өзін әкімшілік қызметкерімін деп таныстырған азаматты тәртіп сақшылары кеше құрықтаған. Кінәсін толық мойындаған жігіттен саябақтан ұрланған 43 орындық пен 22 қоқыс жәшіктері де тәркіленіпті. 30 жастағы күдікті кеше қолға түсті. Ұрланған заттар тәркіленіп саябаққа қайтарылды. Қазір кезде қылмыстық іс қозғалып, шығын көлемі есептелуде. Әзірге қала өз шығынын 500 000-нан астам деп есептеп отыр. Уақытша ұстау изоляторына қамалған 30 жастағы күдіктінің үстінен бөтеннің мүлкін тонау бойынша сотқа дейінгі тергеп тексеру амалдары жүргізілуде. Әзірге шығын көлемі 500 000-нан астам теңгеге есептеліп отыр. Мирамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламыздағы жұмыссыздық деңгейі өткен жылмен салыстырғанда азаймаған. Қазіргі уақытта сұраныста болып техникалық мамандықтар танылған. Ал экономист, қаржыгер, заңгер, есепші мамандарына сұраныстың жоқтығын жұмыспен қамту орталығының мамандары алға тартып отыр. Әсіресе жастар жұмысқа орналасуда қиыншылықтар көріп отырған көрінеді. Халықты жұмыспен қамту орталықтар мамандарының айтуынша, қаламыздағы жұмыспен қамту орындарына жалпы есепте 13 мыңнан астам адам өтініш білдірген. Соның негізінде соңғы 10 айда 10 мыңнан астам адам жұмысқа орналастырылыпты. Орталықтарға келгендердің барлығына көмек көрсетіледі дейді олар. Ағымдағы жылы кәсіби даярлық пен біліктілікті арттыру үшін 400-ден астам адам жіберілген. Также
Мамандық бойынша жұмыс таппаған азаматтарды белгілі бір кәсіпке қайта даярлау жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Биылғы жыл электр жөндеуші, сантехник, автослесар, Д, ВС категориялы жүргізуші, жиһаз жинақтаушы, тігінші, электр және газ дәнекерлеуші сияқты мамандықтар бойынша қайта даярлау іске асырылды. 2015 жылдағы сараптама нәтижесі бойынша бүгінгі таңда сұраныстағы мамандықтар қатарында ұстаздар, медицина қызметкерлері, құрылыс саласы мамандары, операторлар, машинистер, дәнекерлеушілер бар. Мамандар жастар арасында жұмыс іздеп келетіндердің басым көпшілігі экономист, қаржыгер, заңгер, есепші мамандықтарын меңгергендер дейді. Олардың мамандықтар бойынша қызметке орналасуы екі талай дейді олар. Қаламыздағы жұмыссыздық жайын білу үшін арнайы тұрғындардың пікірін сұрап білген едік. Жұмыссыздық енді өз басымнан да өтіп жатыр. Балаларымның екі балам жұмыссыз отыр. Көбісі стаж керек дейді. Енді жаңа оқу бітіріп жатқан балаларда стаж қайдан болады? Жоқ, ондай бар центр занятости, бірақ оның айлығы шындап келген кезде аз, 25-30 мың. Мысалы, ол семья, отбасы бар адамдарға ол ақша жетпейді шындап келген кезде. Өйткені бәрі қымбат қой. Тоқ қымбат, отопление бәрі қымбат. Біздің жастарға жетпейді ол. Студент бұнда жұмыс шағы қиын. Вот, оқу бітіргеннен кейін жұмыс табамыз, таппаймыз ол белгісіз. Если көмектессе жаңа оқу орнынан, онда табатын шығармыз деп ойлаймыз жұмысты по специальности. Жұмысқа орналасу мәселесі қазіргі уақытта тұрғындар арасында аза туғызуда. Олардың ойынша мамандықты енді ғана меңгергендерден жұмыс берушілер тәжірибе сұрайды. Ал жұмыспен қамту орталықтар арқылы орналасқан кәсіптерге алатын қаржы мардымсыз деп отыр. Орталық мамандары жұмыссыз жүргендерге жеке іс ашып, кәсіпкерлікпен айналысуға мүмкіндік берілетінін айтады. Ал жоғары және арнайы орта оқу орындарын бітіргендерге жастар тәжірибесін өту арқылы орналасуға кеңес беріп отыр. Нұрлат Қонысбай, Жасұлан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бізде аздаған жарнамалық үзіліс, арнамыздан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюн сауда белгілерімен. Галвин А классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі. Аязға төзімді, сенімді, берік. Сапаны бағалайтындар үшін. Әлемге танымал боксшы жерлесіміз Геннадий Головкин «Вечерняя Караганда» газеті өзінен кешірім сұрауын талап етіп отыр. Былғары қолғап шеберіне бизнесмен деген сөз ұнамай қалыпты. Егер 11 желтоқсанға дейін газет бетінде кешірім турасында мақала жарияланбаса, онда сотқа арыз түсіремін депті. Геннадий Головкин бизнестегі мансабын бастады. Қарағандылық газетте дәл осындай атаумен мақала жарияланған болатын. Онда кәсіпқой боксшының Қарқаралыдан жер алып, сауықтыру орталығын ашу туралы жазылған. Бірақ Геннадий, мен кәсіпкер емес, боксшымын деп реніш білдірген көрінеді. Егер өзінен кешірім сұрап, материал жарыққа шықпаса, сотқа да беру ықтимал. Ал «Вечерняя Караганданың» бас редакторы, әлемге аты таныс Генаны даттайтында ешнәрсе жазбадық деп түсінбейді ал. Ну как опровергнуть, я это не знаю. Мен тіпті қайта оны қалай басарымды да білмеймін. Әлем чемпионымен ұрысқымда келмейді. 11 желтоқсанға дейін жазбасақ, әңгімені басқаша сөйлесеміз деп отыр. Бірақ кәсіп ашып жатқаны белгілі ғой. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Аймағымыздағы кәсіпкерлер өздеріне қысым көрсетілгенін айтып шағымдануда. Отандық өнім өндіретін кәсіпорындардың жұмысының тоқтауы өңірдің экономикасына да әсер етуі мүмкін. Облыстық кәсіпкерлер палатасында биылғы жылға атқарылған жұмыстар мен бизнесмендердің мәселесі талқыланды. Қарастырылған түйінді түйткілдер билік органдарымен бірлесе шешімін таппақ. Аслан Темірбаев, КЗМ Групп кәсіпорының басшысы, мемлекеттік кіріс басқармасы кәсіпорының салықтан босатылған жеңілдігін алып тастап, 7 миллион теңгесін мәжбүрлеп төлеткен. Салық басқармасындағылар Асланды жұмыс орнынан таппағандықтан берілетін жеңілдікті қысқартып тастаған. Бұл тіпті шектен шыққандық дейді кәсіпорын басшысы. Начали выяснять, оказалось, что салық инспекторы кеңсеге келгенде бізді таппаған. Сонан соң Қазпошта арқылы ескертпесін жіберіпті. Бізде жеңілдік алуға келісімшарт бәрі бар. Сол заңды салық басқармасындағылар белден басып отыр. Бүгінде компания кәсіпкерлер құқығын қорғау кеңесінен зор үміт күтуде. Сонымен қатар, Жезқазған және Сәтбаев қалаларының кәсіпкерлеріне де жергілікті әкімшілік пен ауыл шаруашылық басқармасы атқарылған жұмыстарға берілетін қаржысын қысып қалған. Олардың айтуынша, шамамен 1 миллион теңгенің көлемінде қарыздарын ала алмай жүр. Кеңес төрағасы ол мәселе сотқана шеше алатын мәлімдеді. Мемлекеттік кіріс басқармасына қылмыстық істің 135-ші бабында келтірілген заңды бұзбауын талап етеміз. Біз кәсіпкерлерді шырылдатып қойып қарап отырмауымыз керек.
Кәсіпкерлер құқығын қорғау мүшелері де ішкі істер органдарының орынсыз жерге килігетін атап өтті. Тәртіп сақшылары бір кәсіпкерге 400 мың теңге айыппұлды мойнына заңсыз іліп жерген. Полицейлер оқыстан тексеріс жүргізіп, не хаттамада да оны көрсетпеген. Мемлекеттік органдар кәсіпкерлермен жұмыс істегенде уақытын созып жібереді, өте жай қарайды. Көптеген заңдар бұзылады, мүлдем сәйкес келмейтін заңның баптарын көрсетіп қояды. Кеңес барысындағы барлық қарастырылған мәселелер жауапты мекемелерге жөнелтіледі. Ел экономикасын арттыруға үлес қосамыз деген кәсіпкерлер шығарылған шешімнің нәтижесін күтпек. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шаһарымыздағы сыртқы жарнамаларда мемлекеттік тілдің қолданылуы ақсап жатыр. Белгіленген заң талаптары да белден басылуда. Қалалық әкімшілікте бас қосқан мәдениет және тілдерді дамыту бөлімінің қызметкерлері жарнама саласына осындай мін тақты. Көшелердегі 1653 жарнамалық жазудың 1300-і ғана қайтадан жөнделген. Алайда қалған 300-ден астам сауатсыз жазылған баннерлер қате күйінде әлі күнге дейін ілулі тұр. Кезгелген сауатты адам қала көшелеріндегі жарнаманың қазақша мәтінін көргенде шошына қарайды. Себебі мемлекеттік тілдегі жарнамадағы сақаулық жылдан жылға көбеймесе азаяр емес. Бұған жарияланған мораторий да себеп болуда. Әріптердің түсіп қалуы, дұрыс жазылмауы, немесе белгіленген заң талаптарының орындалмауы жиі кездесетін жайтқа айналған дейді мамандар. Тіпті жақында қоғамдық көліктердің бірінде горячая линия жарнамалық сөзінің қазақша нұсқасы ыстық сызық деп тікелей аударылған. Осы олқылықтарды қынжылайтқан тіл жанашырлары оларға ешқандай да айыппұл сала алмайтындықтарын айтып ашынды. Айыппұл сала алмаймыз, өйткені ол құқық заңда көрсетілмеген, оның механизмдары жоқ. Бірақ біз көп ұсыныстар жасадық, айыппұл салудың жолдарын көрсеттік. Бүгінгі күні заң түрінде ол жұмыс әлі шешілмей тұр. Бүгінгі басқосуға қаламыздағы түрлі жарнама агенттіктерінің, сауда орындарының, банктердің және жеке меншік фирмалардың өкілдері де келді. Олар тапсырыс беруші бірінші кезекте жарнаманың орысша нұсқасын жазып әкелетіндігін айтады. Одан кейін барып мәтін қазақшаланатын көрінеді. Тапсырысты орындаушылар болса, жарнаманы жарияламас бұрын қазақ тіліндегі нұсқасын тілдер бөліміне апарып тексертеміз деп ақталды. Реклама у нас проходит как? Жарнама бізге фирмалардан келеді. Ол жерде сауатты аудармашылар болу қажет. Сауатсыздықтың барлығының қайда және кімнен келіп шығатынын мен айта алмаймын. Кездесу барысында көше жарнамаларына қатысты қате жазулармен қатар басқа да олқылықтар айтылды. Мәселен, Ерубаев көшесінің бойында Қазақстан тәуелсіздігінің 20 жылдығына арналған баннер әлі күнге дейін ілулі тұр, деді қала әкімінің орынбасары Ирина Любарская. Әкімшілік мамандары мемлекеттің даму бағдарламасының жарнамасын артта қалып жүргендерге ескерту жасады. Тексеріс жұмыстары жүргізілген кезде естеріңізге сақтаңыздар, дұрыс түсініңіздер, бізге ең бастысы сіздерге айыппұл салу емес, жүргізілген жұмыстардың нәтижесі қажет. Себебі қаламызға келген қонақтың ең бірінші назарға алатыны да осы жарнамалар. Олар қалай болса, демек басқалары бізді де солай қабылдайтын болады. Бұл біздің сыртқы айнамыз десек те болады. Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылықтар туралы кодексінің 75-ші бабында тіл туралы заңнаманы бұзғандар жауапкершілікке тартылатыны айтылған. Аталмыш баптың 3-ші бөлігінде заңды бұзған тараптарға әкімшілік жаза қолданылғаннан кейін бір жыл ішінде қайталап жасалған әрекет түрлі тұлғаларға 10-нан бастап 50-ге дейінгі айлық есептік көрсеткіш негізінде айыппұл салуға әкеп соғады. Меруерт Балкиева, Олжас Ғаббасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. 500 граммдық сәби. Қарағанды облыстық перинаталды орталығында шала боп дүниеге келген нәрестелердің ата-аналары жиналды. Бүкіл әлемдік шала туылғандар күні қарсаңында кездескен аналар мен олардың аман қалған балаларының хал-ахуалын біздің арнаның тілшілері көріп қайтты. Бақыт әже дәрігерлерге өз немересінің өмірін сақтап қалған нариза. Інжу есімді бөбек анасынан 7 айлығында туылған. Дүниеге келгенде сәби өте нәзік, әлсіз болып туылды, дейді ол. 2 ай көлемінде вакуумдық аппаратта өсіп жетілген інжудің қазіргі жағдайы жақсы. 10 баланы дүниеге әкелген әжей мұндай жағдай бұрын болмаған, дейді. Ол бұл жайтты экологияның әсерінен деп отыр. Кішкентай нәзік болды, ойладым енді адам болмайды шығар деп. Бірақ енді осы дәрігерлердің арқасы бәрін өз қолдарына алып жақсы күтіп, жақсы нетті. Анасын да, баласын, баланы да осылай бізге үйге шыққанда жақсы болып шықты. Ақ халаттылар уақытынан бұрын туған нәрестелерді аман алып қалу мүмкіндігі көбейе түскенін айтады. Арнайы термотөсектер, жасанды өкпе желдету техникалары арқылы терапия жасалады. Соның негізінде тіпті 590 граммдық шақалақтың өмірін сақтап қалып, 4 ай көлемінде аяққа тұрғызған көрінеді.
Әрине қиын болды. Санаған кезде бұл бала бізде 4 ай көлемінде жатты. Яғни өте ауыр жағдайда болды. Кейін шықты, жаңа жүгіріп жүр. Әлемде жыл сайын 15 миллион нәресте шала жансар болып туылады. Елімізде олардың өмірін сақтап қалу 2008 жылдан бастап қана нақты жолға қойылған. Яғни оған дейін ерте туылған шала нәрестелер түсік ретінде саналып келген. Дәл сол жылдан бастап мерзімінен бұрын туғандарды арнайы жабдықтауларда аман алып қалу шарасы кең көлемде жүргізіліп келеді. Нұрлат Қонысбай, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениетті қалыптастыруға азаматтық қоғамды тартуға жет. Ал ашық келісім сол мәдениетті қалыптастыруға бастайды. Бүгін Нұр Отан ғимаратында бас қосқан біршама лауазымды тұлғалар ашық келісім құжатына қол қойды. Жемқорлыққа қарсы стратегияның басты бағыттарын талқылап, оны қадамдық іске асыруларда өз пікірлерін ортаға тастады. Ашық келісімнің алға қойғаны еліміздің 2015-2025 жылдарға арналған сыбайлас жемқорлыққа қарсы стратегиясында белгіленген мақсаттар мен міндеттерді сәйкесінше атқармақ. Яғни оның кезгелген көрінісіне төзбеушілік жағдайын жасап, қоғамда сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениетті қалыптастыру болып табылады. Ең бастысы, жұртшылық сыбайлас жемқорлық көріністеріне төзбей, ол жөнінде хабарлап, сол бойынша ілкімді шаралар қабылдау керек деген елбасының сөзі бүгінгі күні ашық келісім стратегиясының басты бағыттарына айналған. Азаматтық қоғамның өзінің рөлі өте зор. Яғни бізде қоғамда қазіргі уақытта белгілі бір деңгейде сыбайлас жемқорлыққа қарсы деген мәдениеттің адамдардың бойына сіңген бір құндылықтың, сананың, түсініктің бір деңгейі бар. Осы жетістікке жету жолының өзінде біз ойлаймыз азаматтық қоғамдардың рөлі зор. Сондықтан біз сіздерді бүгін шақырып осы бағытта жұмыс істеуге ұсынып отырмыз. Бүгінгі жиынның басты мақсаты жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі мен қоғам өкілдері арасында ашық қарым-қатынас орнату. Нәтижесінде аталмыш мәселемен күресуге қоғамның барлық мүшелерін тарту болып табылады. Ал бұған азаматтық қоғамды жұмылдыру, ортақ мақсатқа қол жеткізу үшін нығайту болмақ. Сондай-ақ сыбайлас жемқорлыққа қарсы барлық әрекеттерге мүлдем төзбеушілік қағидаттарын қалыптастыруда жастар мен бұқаралық ақпарат құралдарының атқаратын рөлі де маңызды, дейді шараға қатысушылар. Болашағын ойлайтын кез келген мемлекет біріншілікте өскелең ұрпақтың тәрбиесімен дұрыс бағытымен айналуымен өрші орынды. Егер бүгінгі таңда біз аталмыш бағытта жұмысты жүйесіз жүргізетін болсақ, сәйкесінше бірнеше жыл өткеннен кейін біз нағыз жемқорлардың қоғамды өсіретін боламыз. Жемқорлық заманауи қоғамның басты дертінің бірі, ал ашық келісім халыққа оның алдын алуға мүмкіндік береді. Бүгінгі басқосуда ашық келісімге қол қойғандардың арасында Қарағанды облысының Азаматтық альянсы, Заңды тұлғалар бірлестігі, жастармен жұмыс жөніндегі орталығы және сыбайлас жемқорлыққа қарсы оқыту мен қоғаммен өзара әрекеттесу бөлімі де бар. Меруерт Балкиева, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Хабарымыздың соңында жағымды жаңалық. Айтмар би ансамблі «Восходящая звезда» халықаралық сайысынан бірінші орын еленіп қайтты. Алматыда өткен өнер байқауына 75-ке тарта би ұжымы қатысқан. Өз жүйріктіктерін дәлелдеген қыздар екі ұлттық би арқылы көпшіліктің көзайымында болған. Алуа Досмағанбетова 3-ші сынып оқушысы, ол би үйірмесіне 3 жылдан бері қатысады. Айтмар би ансамблімен бірге түрлі конкурстарға барып ел араладым, дейді. Болашақта ата әйгілі шұғыла бишіге ұқсағысы келетінін айтады. Осы уақытқа дейін бүлдіршінің қол жеткізген жүлделері де аз емес. Біз талай конкурсқа бардық. Одан біз 1-ші, 2-ші, 3-ші орын алып келдік. Біз Турцияға бардық. Одан біз бірінші орын алып келдік. Айтмар би тобы 3 жыл бұрын құрылған. Құрамында 40-қа жуық қыздар өнерлерін көрсетеді. Ұжым Астана, Алматы, Көкшетаудағы конкурстан бөлек Турцияда өткен халықаралық сайыстың да жеңімпазы. Ең қызығы, бұрала билеген қыздар мынадай шағын бөлмеде машықтанатын көрінеді. Сырғадан бастап сахналық киімдеріне дейін олардың ата-аналары өз қаражаттарына сатып алады. Барлық байқауларына да әке-шешелерінің демеушілігімен баратын көрінеді. Ұйымдастырушыларға рахметімізді айтқымыз келеді. Өйткені осындай деңгейге жеткізіп, осындай масштабты түрде конкурс өтті. Әділ қазылар алқасы Болат Аюхановтың шәкірттерінен бастап Селезнев атындағы училищенің ұстаздары бізге баға берді. 75 ансамбльдер болды, соның ішінен біз бірінші орынға ие болдық. Айтмар тобы Алматыдағы халықаралық сайыста қазақ және үнді халқының ұлттық биін көрсеткен. Мың бұрала билеген қыздар қарсыластарымыз да осал болмады, дейді. 75 ансамбльден жүйрік атанып, еңбектері мен таланттарының еленгеніне риза. Тек Қарағандының ғана емес,
емес, Қазақстанның атын шығарған бүлдіршіндерді бүгін оқу ордасы үлкен мақтанышпен қарсы алды. Құттықтаймыз! Құттықтаймыз! Күләзе Мерханқызы, Олжас Ғаппасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Арнамыздың тілшілері дайындаған ақпараттар легі осындай болды. Назарларыңызға рахмет. Жағымды жаңалықтармен жүздескенше.